Assalamu alaikum Kazak eli. Eurasia birinci arnasında bastı jañalıktar. Akhbarattardıñ aytamanı ğalım kelmen. Äwel Al-Qisas'ından bastayın. Tarihi Taşkent'nin tas talkanın çıkarması boldu. Kar üstüne asfalt jayıp atı çıkkan bizdikiler endi körşi elde jol salıp jatır. Ol trassa da karmen birge erip ketip uyatka kalmaymız ba? Маңғыстау жақтан тағы да шу шықты. Мұнайлы өңір тұрғындары талап қойып жатыр. Батыстағы жұрттың базынасы қандай? Талдықорғанның талы кетіп қорғаны ғана қалуы мүмкін. Жетісу облысы болып бөлініп шыққалы қала ажарынан айырылды. Былтыр Талдықорған қаласы таздың бас сияқты анда-мында гүлдер болса, биыл Талдықорғанда түк гүл жоқ. Былтыр бюджет қаржысын алған мердігер талаптарды орындамапты. Ал биыл қабаттандырудың ақшасы қайда? Чемпион Даниярды кім ренжітті? Олимпиада жеңімпазы Елеусінов елеусіз қалды ма? Боксшының өкпесі қара қазандай, оны іші қулыққа толы құжатпен құрғақ уәдеге қарқ қылған кімдер? Екі жасар бала көлік астына түсіп мерт болды. Қайғылы жағдай Қарағанды облысы Шет ауданындағы Ақсу Аюлы ауылында болған. Бүлдіршінді УАЗ маркалы көлікті тізгіндеген азамат абайсызда басып кеткен. 12 мамыр күні сағат 6:30 шамасында Қарағанды облысы Шет ауданында 35 жастағы УАЗ автокөлігінің жүргізушісі артқа шегіну барысында 2 жасар баланы қағып кеткен. Жол көлік оқиғасының салдарынан бала алған дене жарақаттарынан қайтыс болды. Аталған дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Қорытындысы бойынша нақты процессуалдық шешім қабылданатын болады. Әлсіз әйел қаныпезер күйеу бұл бүгінгі уақыттың жаралы тұсы. Енді елімізде тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты жаза қатаңдамақ. Жаңа ереже тирандарды бұрынғыдай тайраңдатпайды, бірден тәртіпке салады дейді. Түнде полицейлермен бірге зорлық зомбылық жағдайларына куә болып қайтқан тілшіміз Мұхтар Өміртай толығырақ тарқатып берсін. Қас қарая бұл жігіттердің жұмысы қыза түседі осылай. Сағат тілі түнгі 10-11-ден өте бере зорлық зомбылыққа ұшырадым деген әйелдерден қоңырау жиілейтін көрінеді. Біз де сондай сәттердің біріне тап түстік. Айманов көшесіне тарттық бірден. Ішімдік ішкен ермен таяқ жедім деген хабарлама түсіпті. Бара қалғанымызда есік алдынан жүзі жабырқа орта жастағы әйел қарсы алды. Зәбір көрген әйелдің аузынан аман деген есімді естідік. Есікті тарс жауып алғанға ұқсайды. Біраз әуреге салды. Енді мұндай жағдайда қандай әрекетке барасыздар? Енді іштен ашпай жатыр ғой. Егер үйдің иесі, жаңағы әйел кісі мен деп отыр ғой үйдің иесі, ол кісі егер рұқсат берсе, біз МЧ шақырып есікті бұзып аштырамыз. Бірақ есік бұзып сарсаңға түспедік. Аманымыз аман есен сырттан келді. Ішімдік ішкен екен. Полицейлер бірден көлікке келіп, мән-жайды анықтап, жәбірленушіден арыз алды. Аман, бұл кісіге қол көтердіңіз бе? Жоқ, көтерген жоқ. Енді бұл жала жауып отыр ма сізге? Жала жауып отқан жоқ. Енді? Осы тұста тағы бір күтпеген жағдай орын алды. Зорлық көрдім деген әйел арызымды қайтып алам деп құбылды. Сергіне жаны ашса керек. Полиция қызметкерлерінің айтуынша дәл осындай жағдайлар зорлық зомбылық оқиғаларын көбейтіп отыр. Өйткені бұл отбасында бүгінгі жағдай әлі сан мәрте қайталанар сөзсіз. Бірақ 1 шілдеден бастап жаңа ереже күшіне енбек. С 1 июля у нас 1 шілдеден бастап жәбірленушінің жазбаша түрдегі арызы қажет болмайды. Енді тек оқиға орындағы куәгерлер мен бейне жазбалар арқылы мән-жай анықталып, әкімшілік іс қозғалады. Сөйтіп толық ақпаратты алып сотқа жолдаймыз. Сондай-ақ жәбірленуші ауыр немесе орташа ауырлықтағы дене жарақатын алса, қылмыстық жауапкершілігі ауырлай түспек. Полицейлер жаңа ереженің әжептәуір оң әсерін беретініне сенімді. Бұл отказной жазудың өзі жаңағы жазасыздық, жүгенсіздік аппараты. Бұл отбасында осындай жағдай әлде қайталанады деген сөз. Көп әйел адамдар арыздануға жүрексінеді, арыздануға ойланады. Бір отбасында осындай зорлық зомбылықты көрген 4 бала болатын болса, ол 4 бала кейін 4 отбасын құрады. Ол арғара 8 адамның өмірі құрайды деген сөз ғой. Осылайша бір отбасындағы зорлық зомбылық қаншама ғұмырды, қаншама тағдырды талқанда бүтін бір қоғамның дертін айналады. Десе де 1 шілдеден кейінгі жаңа ережелер зорлық зомбылықтың айтарлықтай азаюына оң әсер етеді дейді полиция қызметкерлері. Мұхтар Өміртай, Еуразия 1 арнасы. Түркістанда қасапшыны өлтірген қасапшыға үкім шықты. 30 жастағы айыпталушы 11 жылға бас бостандығынан айырылды. Түркістандықтарды дүрсілкіндірген жағдай биыл ақпан айында болған. Сойылған малдың етін жіліктеуге келіспегендердің арасында жанжал шыққан.
Жолдың бойында ерегістен қасапшы қолындағы пышағын әріптесіне сұғып алған. 31 жастағы жігіт сол жерде тіл тартпай кетті. Артында баласы мен әйел қалған марқұмның жақындары шыққан үкіммен келіспейді. 99-ның бірінші бөлігі бойынша негізі 8 жылдан 15 жылға дейін. Бірақ анасы ретінде мен қарсымын. Мен әлі де ізденемін, әлі іштен топты шығарамын, барлық дүниені шығарамын. Қашан жаным кеудемнен шыққанша мен соңына дейін барам. Елімізде шұрық тесік жолдардың жыры, қыста төселген асфальттардың мұңы біткендей, отандық мамандар өзгелерді жарылғауға көшкен бе? Отандастарымыз Ташкентке асфальт төсеп айды аспанға бірақ шығарды. Жол ғылыми зерттеу институтының қызметкерлері Өзбекстан астанасындағы автомобиль жолының құрылысы бойынша бірлескен жобаға қатысыпты. 1,5 шаршы метр жолды полимер асфальт бетоннан төсепті. Бұл тәжірибелік жобаға Қазақстаннан бөлек Қырғызстан, Ресей және Германия елінің өкілдері де қатысқан. Енді біздікілер салған бөлігіне бірдеңе боп қап, ұятқа қалмайық деп тілейік. Талдықорғанның талы кетіп, қорғаны ғана қалатын түрі бар. Сөйтіп, талсыз қорған атанып кетпесе болған. Өз алдына Жетісу облысы болып, бөлінгөлі жасыл шаһар ажарынан айырылды. Таздың басындай тақыр болған гүлзарларды көріп, абаттандыруға мүлде ақша бөлінбеген бе деп қаласың. Шынымен солай ма? Анық-қанығын әріптесім айтсын. Бұл жер жанаты Жетісудың бүгінгі көрінісі. Бұрындары жасыл желегі жайқалып, көше бойлары сан түрлі гүлдермен көмкерілетін қала қазір ажарсыз. Себебі абаттандыру жұмыстары әлі жүргізілмеген. Былтырлары күшті болған, гүлді егіліп жан жақта. Биыл чөті уже жаз шықты міне. Келесі ай уже жаз, әлі гүл отырғызылған жоқ. Бір жерде гүл жоқ. Мама, в прошлом году город был более ярче, было больше цветов. А сейчас почему-то еще цветы не посадили. Қаланың көркеюіне бейжай қарамайтын қоғам белсендісі Сандуғаш Дүйсенованың айтуынша, былтыр мердігерлер талапты толық орындамаған. Ол 2 күн бойы еріктілермен бірге қала көшелерін аралап, санақ жүргізіпті. Оның дерегінше келісім шарт бойынша 350 мың түп гүл отырғызылуы тиіс болған. Ал шын мәнінде бұл көрсеткіш 5 есе аз болып шыққан екен. Былтыр Талдықорған қаласы Таздың басы сияқты анда-мында гүлдер болса, биыл Талдықорғанда түк гүл жоқ. Тақыр болып тұр ғой. Былтыр 44 миллион бөлінген, бір фирма ұтып алған болатын, бірақ ол өзінің алдына қойған талаптарын орындамай, аяғында қаланың анда-мында ғана гүлдері болып, негізі ешқандай қала көркеймеді. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мекемесіндегілер тиісті жұмыстар атқарылып жатқанын алға тартты. Айтуланша, конкурс жарияланып, алматылық мердігер компания тендерді ұтып алған. Кешіккен себебіміз электрондық порталда конкурс жарияланған болатын. Қазіргі таңда конкурс аяқталды. Соған келісім шарт бойынша жұмыстар жүргізілді. Келісім шартының сомасы 49.4 миллион теңге. Негізгі бөлінген сума 54 миллион теңге. Жауаптылардың сөзінше, қазір қалада абаттандыруға дайындық басталған. Көше бойлары мен саябақтардың жерін жыртқан соң, көшеттерді отырғызу жұмыстары басталмақ. Жанар Арғынова, Еуразия, бірінші арнасы. Алматыда 150 нысанның заңсыз салынғаны анықталды. Жер иелері туристік аймақ екенін де пысқырмаған. Тау бөктеріндегі су қоймасының бойы тұтас биік ғимаратқа толы дейді прокурорлар. Олар 20 жылдан бері не әкімдіктің, не заңның талабын ескермепті. Сосын тексеріс нәтижесінде тағы 29 автокөлік жуу орнының заңсыз жұмыс істеп келгені анықталды. Бизнесін дөңгелеткендер су қорғау белдеуінде орналасқан. Бұл тек сол аймаққа емес, бүтін мегаполиске қауіп төндіріп тұрғанға ұқсайды. Тіпті 15 азамат өз беттерінше жағажайды емденіп алыпты. 40-тан аса бассейн халыққа заңсыз қызмет еткен. Адам шошырлық цифрлар мұнымен бітпейді. Өткен айда ғана бір құтқарушының өмірін жалмаған өрт шыққан Іле Алатау паркіне қарасты жерлерге коттедждер салынған. 15 гектардан асатын жер туристерге арналыпты. Бірақ ғимараттар тұрғызып тастаған дейді прокуратура. Енді барынша бақылауды күшейтіп сүру үшін соттасып жатқан көрінеді. Тексеріс кезінде бұл жерлерді кімнің үлестіргенін және қай мақсатта бергенін анықтамақ. Прокуратураның наразылығымен аумағы 200 гектар жасыл аймақтан қоршалған үйлерге айналған жобаның егжей-тегжейлі жоспарына бұрын енгізілген өзгертулер жойылды. Наурызбай ауданында, Жайлау ықшам ауданында аумағы 13 гектарға жеке тұрғын үй қалусын арналған жалған әкімдік актілерінің күші жойылды. Онда таулардың бөктерінде аз қабатты тұрғын үй көшендерінің құрылысы жоспарланған болатын. Батыстықтар тағы бас көтерді. Ақтауда жүздеген тұрғын әділдік іздеп, талап айтып шырылдап жүр. Маңғыстау тұрғындарының тынышын алған не мәселе? Өткеннен сабақ алып, жиналғандардың үніне құлақ асып жатқан біреу бар ма? Бұқараның базынасын әріптесім тыңдап айтқан еді.
Жоғалмай дегендері құрылысқа жауапты мердігерлер. Қанша болды балансқа шықпайтын жиналғандар. Үйді беруін берді, тұрғындар соңынан еріп, сұраған теңгесін де жіберді. Бірақ баспананың жайын көргенде қуаныштары су сепкендей басылған. Көрінетін жерін ғана осылай сырлап қойған, бірақ арт жағы сырланбаған, мына екі үйдің қосылған жерде шкатурка жоқ. Жел қыстай мысалы ол жерден жел кіріп, шкатурка жоқ болғаннан кейін үйіміз терлеп, істеген ремонттарымыздың бәрі тереземіздің алып көгеріп кетті. Жел соқса қабырғадан ызғар, жаңбыр жауса төбеден су өтетіні тағы бар. Үй жалпы сапасы негізі нашар, себебі деген бірінші жаңбырдан мына 5-ші этажда тұрғындардың көбін нестеді, наводнение, действительно. Жалпы мына жардан ызғар өтіп үйге жалпы суық баратына любой этажында ол уже. Жөндеуі жөнді болмағаны өз алдына. 3 жылдан бері заңды құжаты жоқ. Документ сұрасақ, ремонт біту керек дейді. Ремонты бітетін әне міне май деді, шай деді, айтқан жылына 3 жыл болды. 4-ші жылға қарап баратыр ол документ жоқ. Енді сатайын десе сата алмай, басқасын алайын десе ала алмай әбден әуре сарсанға түстік дейді тұрғындар. Біздің өзіміздің үйімізде регистрацияға тұра алмаймыз, қанша жан бармыз. Әркімнің үйіне жалынып, әркімнің үйінде әр жерде әдісте жүрміз негізі. Әкімдікте бұл мәселеден хабардар екен. Үйдің құрылысы соңына дейін бітпеген соң сапасына қатысты мін көп дейді. Аталған тұрғын үй құрылысының пайдалануға берілген құжаттар дайындалуда және де әлі құрылысын аяқтау үшін абаттандыру жұмыстары, автотұрақ жұмыстары сақталуда. Енді үйдің құрылысы толық біткен соң тұрғындардың заңды құжаты да сол уақытта беріледі екен. Жауаптылардың сөзінше аталған үйге қатысты барлық жұмыстар осы жылдың қыркүйек айында аяқталуы тиіс. Нұрай Құрақбай, Андрей Сизиков, Еуразия, 1-ші арнасы. Жаңалықтарымыз жалғасады. Алда көретіндеріңіз. Әкім еден жуатын шүберек үшін істі болып жатыр. Әлеуметтік желідегі арналардың біріне сұхбат берген жергілікті атқамінердің басы дауға қалды. Зеңбіректі көрген ақтөбеліктердің жүрегі ауырады. Бүкіл қала бірін-бірі соттан сотқа сүйреп жүр. Батырлар еліне не боп кетті? Грузиндер мен армяндар қазаққа айналады. Министрлік шетелден келген көліктерге қатысты тағы бір өзгеріс енгізді. Анық қанығын сәлден кейін айтамын. Түркістан облысында шомылу маусымы басталмай жатып 20 адам суға кеткен. Ең сорақысы көз жұмғандардың 15-і кәмелет жасына толмаған. Осылай деп дабыл қаққан құтқарушылар суға батып кеткен балалардың барлығы дерлік ата-аналардың назарынан тыс қалғандар деді. Сондықтан су айдындарында қауіпсіздік шаралары күшейтіліп, шомылуға арнайы орындар ашылған. Елордада айдың күннің аманында алапат жарылыс болды. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше салынып жатқан нысанда бірінен соң бірі 3 газ баллоны жарылған. Салдарынан өрт шығып, шатыр от қоранды. Оқыс оқиғада 2 жұмысшы жарақат алды. Олардың қолы мен бетін күйік шалған. Зардап шеккендерге дәрігерлер алғашқы медициналық көмек көрсетті. Ауруханаға жатудан өздері бас тартқан көрінеді. Оқиға орнына жедел жеткен өрт сөндірушілер тілсіз жауды ауыздықтады. Айта кетейін, қызыл жалын сөндіруге 19 маман мен 4 техника жұмылдырылды. Дүкеннен келе жатқанымда бірінші жарылыс болып қою түтін шықты. Мына арқамдағы кеңсеге жеткенше екінші және үшінші жарылыстар болды. Іште әйелім бар еді. Ол бірінші жарылыстың өзі есікті ашып жібергенін айтты. Яғни соншалықты күшті болған ғой. Бәріміз қорқып шошып кеттік. Өрт сөндірушілер 7-10 минутта келді. Әлеуметтік желіге шыққан бағдарламадан кейін ауыл әкімінің үстінен іс қозғалды. Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Астрахан ауылының басшысы Руслан Қабатаев танымал медиа жобаға сұхбат берген. Түсірілімде ауыл тұрғындары әкімнің қызметіне қатысты пікір білдірген. Шенеуніктің еден жуушының еңбегін қанап келгенін әкімдіктегі әріптестері жайып салған. Она из этих 20 тысяч покупает себе перчатки, тряпки и вот эти вот порошок, нелер бәрі пол жуатын. Алайда Руслан Қабатаев бұл ақпаратты жоққа шығарған. Дегенмен аудан әкімдігі шенеунікке қатысты қызметтік тексеріс бастағанын мәлімдеді. Сосын тағы бір әкім сөгіс алды. Мамыр айының басында Петропавлда болған алапат өртке байланысты қала басшысы Руслан Аңбаевқа ескерту берілді. Шенеунік өрт қауіпсіздігі мен оның алдын алу жұмыстарын тиісті деңгейде атқармаған. Ресми дерекке сүйенсек, қураған шөпті жағу үшін бюджеттен 67 миллион теңге көлемінде қаражат бөлініпті. Алайда әкімнің салғырттығынан 10-нан аса үй от қоранып, тұрғындар баспанасыз қалды. Айта кетейін, қазір зардап шеккендерге көмек көрсетіліп жатыр. Тәуелсіз сарапшылар шығын мөлшерін есептеуде.
Сондай-ақ далада қалған әр азаматқа 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде өтемақы берілмек. Ақтөбенің қақ ортасында өте көне тарихи қалашық бар, бірақ оны тарихшылар білмейді. Құдды бір ескі Римнің қирандылары секілді тас кесектер шашылып, ежелгі өркениеттен хабар беретіндей. Әріптесім археологтардың назарына ілінбеген ескі нысандардың тарихын зерттеп көрді. Бір қараған адамға біз тарихи ескерткіш ежелгі қаланың ортасында тұрғандай болып елестеуіміз мүмкін, ал шын мәнісінде қазір 2023 жыл мамыр айы, ал біз болсақ Ақтөбе қаласындағы орталық саябақта тұрмыз. Мына су бұрқақтар 15 жылдан бері жөндеу көрмеген, айналасы қоқысқа толып, плиталары шашылып жатыр. Бірлік және келісім гүлзардағы жөндеу жұмыстары былтыр басталған. Жоспар бойынша мердігер мекеме барлық жұмысы 90 айында аяқтауы тиіс еді, бірақ орындамаған. Қазіргі сыйқы осы. Субырқақтың іші сыртын бұзып, құбырлардың бәрін ашық-шашық тастап кеткен. Бұрын шаһардың орталық даңғылындағы бас саябаққа демалуға келетін адамдардың қарасы көп болатын. Қазір маңайда ешкім көрінбейді. Қалалықтар тоз-тозы шыққан нысанды көріп, жүрегі ауыратынын айтты. Осы саябаққа жаның ашиды кәдімгідей шынында да. Бір келіп қалсаң, жүріп қалсаң деген бір жері түсіп атыр, бір жері нетіп атыр сондай. Бақылау болса, я ремонты бітсе, тездетіп, әдеміленіп, фонтандары атқылап тұрса, қандай әдемі. 90-да жөндеу аяқталу тиіс, бірақ бүгінде сақалды құрылысқа айналған тағы бір нысан ескі қаладағы Зеңбірек ескерткішінің қасындағы су бұрқақ. Тұрғындар тәп-тәуір жұмыс істеп тұрған нәрсеге неге жөндеу керек болды деп аңтаң, әрі тиісті жұмыстың биыл да аяқталатынына күмәнданып отыр. Күзден кейін осы бұзып тұрса, енді содан кейін істелмейді. Мынау жатырамын бәрі ойран ботқасы. Мердігерім болсын, мен болсын, оны қалай істегенде де бір істеген істі аяқтау керек. Қазынадан бөлінген қаражаттың әр тиынына бақылау болуы керек. Қоғам белсендісі әрі қалалық қоғамдық кеңестің мүшесі Мырзабек Серғазыұлы саябақтардағы жөндеу жұмыстарына көңілі толмайтынын айтты. Осы тек фонтан емес, жалпы бүкіл Ақтөбеде бүкіл бастаған осы Ақтөбенің жаңарту жұмыстары 80% емес қой, 50% мердігерлермен соттасып жатыр. Сонда бізде надзорный орган бар. Авторлық жаңағы надзор бар. Неге соны жұмыстарды басынан бастап аяққа шейін қабылдамайды мысалы. Орталық саябақ пен Зеңбірек ескерткішін қосқанда 8 субырқақтың жөндеу жұмыстарына қазынадан 245 миллион теңге бөлінген. Мердігер компания оның тек 50 миллион теңгесін жаратып үлгерген, бірақ жұмысты аяғына дейін жеткізбепті. Шалқар бастау мердігер мекеме тарапынан жөндеу жұмыстары басталды. Дегенмен де келісімшарт негізінде 2022 жылдың 90 айында негізі толық аяқталу керек еді. Бүгінгі күні мердігер мекемемен біздер соттасып, недобросовестное дейміз ғой. Сондай болып табылды. Әкімдіктегілер бюджеттен қаралған қалған қаражатты кәдеге жарату үшін сессияда қорғап шыққан, қайтадан байқау өткізіп, мердігерді анықтайды. Саябақтағы жөндеу жұмыстары тамыз 42-де аяқталады деп жоспарлап отыр. Ақпай Сұлтанмұрат, Марат Ақажанов, Еуразия 1-ші арнасы, Ақтөбеден. Жамбылда жол апатынан 6 адам ажал құшып, тағы 6 адам ауруханаға түсті. Оның екеуі жансақта өлімде жатыр. Таразын абезінде Алматы қарап кетіп бара жатқан кезде заводқа жетпей ғой, короче. Жоқ, қысылып қалмаған ғой, а? Амалдап. Сақшылардың сөзінше жол апатына Lexus көлігінің жүргізушісі кінәлі көрінеді. 30 жастағы ол қарсы бағытқа шығып Toyota Alphard-пен соқтығысқан. Оқиға орнында 2 жүргізуші мен тағы 4 жолаушы тіл тартпай кетті. Осы дерекке қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 4-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары басталды. Ал жарақат алған 6 адамның бірі сол жерден шұғыл Жамбыл аудандық ауруханасына жеткізілді. Жағдайы ауыр дейді дәрігерлер. Қалған науқастар қалалық ауруханада ем қабылдап жатыр. Жарақат бөліміне жатқызылған жолаушының бірі әйел, денсаулығы тұрақты, ал ауыр жарақат алған 2 адам жансақтау бөлімінде. Бірі ер азаматтың 7 қабырғасы сынған. Ол азамат қазір өте ауыр халде, бірақ тұрақты. Екінші азаматымызда бауырын зақым келген және көк бауырын зақым келген. Ол азаматымызда тұрақты, ертең хирургия бөліміне ауыстырылады. Армяндар мен грузиндер енді қазаққа айналады. 22 мамырдан бастап елімізге қосалқы бөлшек ретінде жеткізілген автомобильдерді тіркеу басталды. Жеңілдетілген тәртіппен көлікті заңдастыру үшін керегі: өтініш,
ішкі істер органдарының уәкілетті қызметкері берген көлікті тексеру актісі, техникалық байқаудың диагностикалық картасы. Сосын мұндай көлікті тіркеу үшін 200 мың теңге қажет болады. Бір ескерте кетері, конструктор көліктер тек Қазақстанда қолданылуы керек және оны басқа адамның атына тіркеуге рұқсат берілмейді. Сондай-ақ өтінімдерді банктердің мобильді қосымшасы арқылы да беруге болады. Ал заңдастыруға қатысты қосымша ақпаратты төмендегі кол орталықтардан біле аласыздар. Алматы рекордтар қаласы. Қазақстандық жаңашылдықпен ақша ұрланған жобалар бойынша экспо LRT-ларынан кем түспейді. Мысалы, үлкен Алматы айналма жолы ең ұзақ салынған, әрі ең қымбатқа түскен трасса ретінде тарихта қалуы мүмкін. Себебі әр шақырымына теңге емес 11 миллион доллар кетіпті. Бұл Алматы Қапшағай бетон жолынан 11 есе қымбат, бірақ ұзындығы небәрі 66 шақырым. Бұның қасында Байбектің баяғы қамыстан жасалған тиіні түкке тұрмайды. Мейлі қанша кетсе де 20 жылдан бері жыр болған жол ашыла ма, ашылмай ма? Оны әріптесім біледі. Мынау үлкен Алматы айналма жолы. Оның құрылысы сонау 2002 жылы дүбірлеп басталған болатын. Басты мақсаты Алматы қаласын транзиттік көліктерден арылту болатын. Алайда 2008 жылға қаржы дағдарысы оның құрылысын тұралатып тастады. Араға 10 жыл салып 2018 жылы басталған құрылыс жұмыстарын тек биыл ғана аяқтауға мүмкіндік туып отыр. Құрылысы біресе тоқтап, біресе жандан ұзаққа созылған айналма жол халық игілігіне маусым айының екінші жартысында берілмек. Автожол бір ай санатына жататындықтан сағатына 140 шақырыммен жүйткеуге болады. Ұзақтығы 66 шақырымға созылған айналма жолға инвесторлар 740 миллион доллар қаржы жұмсаған. Енді оны жүргізушілер есебінен қайтару көзделуде. 16 жылда жолға кеткен шығын өтелетін көрінеді. Бұл жобаны салған кезде біз бірінші рет инвестицияны тарттық. Яғни бір бюджеттен бір тиын да бөлінген жоқ бұл жерде. Сол ақшаның есебінен біз қазіргіден ақылдан түсіп атқан сол ақыл жолдан түсіп атқан ақшаның есебінен біз инвестициялық шығынды қайтаруымыз керек. Яғни сол мақсаттарға байланысты, сол біздің есептерімізге байланысты осындай тариф болу керек екенін біз міндетті. Автожолдың түстік кіремін Түркияның бірлескен компаниясы салып шығып, айналма жолға сон үлгідегі технологиялар енгізілген. Әр кірген шыққан көлікті қадағалап отыратын бейне камералар орнатылыпты. Онымен қоса көлікті салмағына қарай анықтайтын технология енгізілген. Жеңіл көліктер 2041 теңге, 5 тоннадан асатын жүк көліктері 759, 10 тоннадан асатындар 1400, 15 тоннадан асатындарға 2400 теңге тариф енгізілген. Бір айға бір жылға арналған абоненттік төлемдер де қарастырылыпты. Тағы бір ерекшелігі жыл сайын айлық есептік көрсеткіш артқан сайын тариф те көтеріле береді. Бакатқа кіретін жерлерде біздерде аркалар орналасылған, ол кірген көліктің бәрін қадағалап, оның категориясын белгілеп, әр категорияға байланысты өзінің тарифі бар. Автомобиль жолдары комитеті егер бұл жоба тиімді екенін көрсететін болса, алдағы уақытта тағы да салуды көздеп отыр. Айта кетейік, дәл осындай санатта Алматы Қапшағай жолының әр шақырымына бюджет есебінен 1 миллион доллар жұмсалса, Алматы айналма жолының әр шақырымы 11 миллион доллардан айналған. Ұлан Тәліпбай, Асхат Мұқан, Алматы облысынан. Кәсіпқой боксшы Данияр елеусініп, елеусіз қалып бара ма? Рио олимпиадасы жеңімпазының бокс менеджерлеріне деген өкпесі қара қазандай. Чемпион әлеуметтік парақшасында өз ренішін білдіріп, серіктестерінің қулық әрекетке барғанын айыптап отыр. Олардың ендігі уақытта айтатын ештеңесі жоқ. Ары қарай не ойлап табу керек екенін білмейді. Мен келісім шартты көрген емеспін. Оны әдейі көрсетпей отыр. Қандай қулыққа барғандарына куә болыңыздар. Олар келісім шартқа сәйкес шекпе-жек ұйымдастыруға міндетті емес. Ал промоутерлік келісім шарттан бас тартуға құқығы бар. Сонда жұмыстардың мақсаты неде? Қалай ойлайсыздар? Данияр Елеусіновтің әлеуметтік желідегі жазбасынан. Алдағы 3 ай қан қысымы жоғары, жүрегі ауыратын жандарға жайсыз болғалы тұр. Синоптиктер биылғы жазда күн ыстық болады деп болжады. Тек теріскейде климат қалыпты болады. Еліміздің солтүстік батыс және солтүстік шығыс бөлігінде сынап бағанасы плюс 15 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Ал оңтүстік батыста кейбір күндері термометр көрсеткіші плюс 45-ке дейін жоғарылайды. Маусымда жауын шашын аз болады, ал шілдеде шіліңгір ыстық жиі тіркеліп, жаңбырлы күндер сирейді. Хоккейден ұлттық құрамамыз Латвияда өтіп жатқан әлем чемпионатының элиталы дивизиондағы жорғын аяқтады. Біздің жігіттер топтық кезеңнің 7 кездесуінде 3 рет қарсыластарынан басым түсті. Ал Мәмбет Әлиев шәкірттері қорытынды матчта Словения құрамасын 4-3 есебімен тізе бүктірді. Осылайша өз тобымызда 6-шы орынға тұрақтадық. Ал бұған дейін хоккейшілеріміз Норвегия және Словакия ұжымдарынан буллит сериясында айласын асырды. Айта кету керек, бұл ел құрамасының легионерлерсіз өткізген алғашқы әлем чемпионаты болып отыр.
Оған дейін АҚШ пен Канададан келген хоккейшілер еліміздің төл құжатынан бас тартып, құрама сапында ойнамайтынын мәлімдеген еді. Бүгінгі осы ардақты ағайын, арнамыздан алыстап ақпараттардан қалысқап жүрмеңіздер. Дидарласқанша. Арқа төсі Қарағандыда күн ашық 24 градус жылы. Тарихы терең Жезқазғанда 25 градус нөлден жоғары күн ашық. Әсем Баянауылда аспан бұлтсыз, Павлодарда плюс 26 градус. Кербез Көкшетауда термометр бағаны плюс 25 градусты көрсетеді, күн ашық. Солтүстік Қақпас Қызылжарда күн ала бұлтты, Петропавлда плюс 27 градус. Астық төлке Қостанайда 28 градус нөлден жоғары аздаған бұлт шығады. Батырлар елі Ақтөбеде жауын шашын болмайды. Термометр бағаны плюс 29 градусты көрсетеді. Ақжайық өңірінде 31 градус ыстық, Оралда көшпелі бұлт шығады. Мұнайлы Атырауда 32 градус ыстық, жауын шашын болмайды. Киелі Маңғыстауда күн ала бұлтты, Ақтауда плюс 26 градус. Жарелі Сыр даласында 30 градус ыстық, Қызылордада күн ашық. Қасиетті Түркістан мен шырайлы Шымкентте аспан бұлтсыз, плюс 29 градус. Көне Таразда термометр бағаны плюс 25 градусты көрсетеді, күн ала бұлтты. Жер және Жетісуда аздаған бұлт шығады, Талдықорғанда плюс 24 градус. Қайта түлеген Қонаевта жауын шашын болмайды, 25 градус жылы. Ақындар қаласы Семейде аспан бұлтсыз, плюс 26 градус. Өр Алтайда күн ашық, Өскеменде 25 градус нөлден жоғары. Арайлы Алматыда күн бұлтты, термометр бағаны плюс 20 градусты көрсетеді. Елордасы Астанада синоптиктердің болжауынша аспан бұлтсыз, плюс 25 градус.